Биыл жаңартылған мазмұндағы бағдарламаға 3-ші, 6-шы және 8-ші сыныптар көшеді. Сондай-ақ пилоттық жоба негізінде жоғарғы сыныптардағы жаратылыстану бағытындағы пәндер ағылшын тілінде оқытылмақ. Білім беру саласындағы жаңашылықтар 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы адами капитал тақырыбында өткен қалалық тамыз кеңесінде талқыланды. Инновацияның игілігін көретін күн алыс емес. Өткен оқушылар мектеп қабырғасында жүріп-ақ жаңа технологияларды ойлап табуда. Мәселен, аяны оңдасынып, түрлі зиянкестерді аулайтын тазалықшы робот ойлап тауыпты. Құрылымы қарапайым, соған қарамастан ауаны тазарта алады, шыбын шіркейді өлтіреді. Бұл роботтың пайдасы бұл түрлі зиянкестермен, шыбын шіркейлермен қарсы күреседі. Мұнда жарық берілген және 12 вольттық ток берілген. Бұл түнде осы зиянкестерге қарсы жұмыс істейді, ал күндіз мынаған ароматизаторларды орналастырсақ, осы робот мектеп жылыжайларында немесе қарапайым тұрғын үйде түрлі зиянкестерден құтылуға осы робот арқылы пайдалансақ болады. Ал Сыр жұлдызы балабақшасы бүлдіршіндерге арналған мультфильмді өздері әзірлейді екен. Қызығы сол қысқа метражды туындыда балалардың дауысы жазылып, кадрге түсірілетін қуыршақтарды қолдан жасайды. Жас мультипликатор мамандығы осы жастан бастап балада қалыптасады. Кейін балада қиял, жаңа айтып кеткендей, қиял қалыптасады. Ол кейіпкерлерді ойлап тапқан уақыттарда зейіні қалыптасады. Үлкендермен сөйлесуі, бір ұжымда жұмыс жасауы қалыптасады баланың бойында. Бүгін мұнда ұстаздықты жай кәсіп емес, азаматтық ұстаным деп білетін бір-біріне тілектес, ниеттес, білімге шын жанашыр орта жиналды. Өйткені дәл осы басқосуда жаңа оқу жылында атқарылатын жұмыстар мен міндеттер сараланады. Алдымен кеңесте ғалымды, шахтерді бас иетін мұғалімнің мәртебесі сөз болды. Жасыратын жоқ, қазір ұстаздарға айтылып жүрген сында артылып отырған міндет те көп. Қағазбастылық, жалақының аздығы, ата-аналардың шағымы, тағысы тағы бар. Осы мамандықты таңдағасын өз аяғымыздың алдында таза болуға ұмтылуымыз керек қой деп ойлаймын. Маған ата-аналар ең қымбат дүниесі ұрпағын аманат қылып отыр. Ал аманатқа адал болу қазақ үшін ең қадірлі қасиет. Сол қасиетті мен лайықтымын деген өз-өзімізге сенімдікті қалыптастырса керемет жетістіктерге жете аламыз. Танымал әрі мықты экономист Клаус Швабтың 4-ші өнеркәсіптік революциясындағы технодәуірдің талабы айқын көрсетілген. Кеңеске бұл тақырыптың таңдаулы сондықтан жаңашылдыққа бетбұрыс жасау үшін ұстаздар түгелімен осы кітапты оқып, оқушыларға үйретуі керек. Бұл кітаптарды негізінен басынан айтатыны зерттеушілердің басым көпшілігі ақпараттардың кері әсерінен сақтандырады барлығымызды. Біз қазір бәрін үйреніп баратын ақпаратты бөлісуге, ортаға сала салуға, оның кері әсері қалай тиіп жатыр, оған көзіміз жауап беруіміз керек. Бұны қарап айтқанда қазақтарды жамандық шақырмау дейді. Жақсысын көбірек айтып жаманды сорлап қана айтқан қазақпыз ғой. Ал бұны бүкіл әлемдік зерттеушілер солай болу керек екенін деп ортаға салып отыр. Жалпы алдағы жаңа оқу жылы жаңалыққа толы. Мәселен, биыл жаңартылған мазмұндағы бағдарламаға 3, 6 және 8-ші сыныптар көшеді. Сондай-ақ пилоттық жоба негізінде жоғары сыныптардағы жаратылыстану бағытындағы пәндер ағылшын тілінде оқытылмақ. Жаңа бағдарлама бойынша білім беру үшін биыл қаладағы 600-ден астам ұстаз біліктіліктерін арттырды. Жыл соңына дейін олардың қатары 1500-ге жетпек. Қаңтарда жаңартылған мазмұндағы бағдарлама бойынша сабақ беретін 4000 мұғалім жалақысы 30%-ға көбейсе, биыл тағы 1545 ұстаздың айлығы өседі. Ұстаздарымыз да осы жаңартылған білім мазмұнына байланысты өзінің біліктіліктерін арттырып, және мына үш тілдік білім беру бағытында да өздерінің біліктіліктерін арттырып, осы қосымша үстемақылары қосымша төленіп жатыр. Осындай біздің жаңалықтарымыз бар. Және де мынау елбасымыздың тапсырмасына сәйкес цифрландыру бағытында да цифровизацияға байланысты да біз үлкен жұмыстар атқарып жатырмыз. Кеше осы қала әкімі, облыс әкімінің қолдауларымен біздің де осы қосымша білім беру әдістемелік орталығымызға осы жоба аясында осы цифрландыру бағытында 60 миллионға жуық қаражат бөлініп, осында көптеген жұмыстар атқарылуда. Жаңа оқу жылында 54 мектепте 59127 оқушы білім алатын болады. Қазір барлық білім ошағына кітаптар толығымен жеткізіліп, пәндік кабинеттермен жабдықталған. 11 мектепте робот техника үйірмесі бар. Жыл соңына дейін тағы 10 мектепке құралдар жеткізіледі. Дегенмен әлі де қағазбастықтан арыла алмай жүргеніміз ашық айтылды. Барлық білім беру ұйымдарын цифрландыруға көшіру жұмыстары жүргізілуде. Дегенмен бүгінгі күнге дейін қағазбастылықтан арыла алмай отырған білім беру ұйымдары да бар. Осыған сәйкес интернет желісінің жылдамдығын арттырып, күнделікті газет электрон журналына 100% көшуді қамтамасыз етуіміз керек. Бала тәрбиесіндегі ата-ананың рөлін арттыруымыз керек. Себебі оқушылардың жасаған іс-әрекетіне бірінші кезекте мектеп басшылығы немесе ұстаздар жауап беруде. Ал ата-ана ондай мәселелерден үнемі сырт қалып кетеді. Осы ретте ата-аналар комитетінің рөлін күшейтіп, ата-аналар арасындағы жауапкершілікті арттыру мақсатында
тиісті жұмыстар атқарылуы керек. Кеңес отырысында шәкірттері дараланып жүрген ұстаздарға алғыс хатпен ноутбук сыйға тартылды. Тажымұрат Әлжанов, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.